түркиядағы жағдайға оралы, түркияда 48 сағатқа дейін хақтай кахрама мараш пен адиаман провинцияларына кез көлік қозғалысына тыйым салынды бұл туралы вице президент Фуат Оқтай мәлімдеді айтуынша бұл шешім аймақтағы іздеу құтқару жұмыстарының шұғыл түрде әрекет етуі тұрғысынан маңызды түркиядағы соңғы жаңалықтарды осы елдегі меншікті тілшіміз тарқатады апаттық аймақтарда іздестіру құтқару жұмыстарын орындау үшін тасымал мәселесі өзекті болып тұр осы себепті жергілікті билік екі тәулікке бірнеше қалада қозғалысты тоқтатты бұл жерлерге тек арнайы рұқсат қағазбен ғана кіруге болады қардың қалың жауы жығылғанға жұдырық болды жолдар жабылып қозғалыс қиындады топламда 3419. 3432 кісі қаза тапты. Жарақат алғандар саны 20000 мыңнан асады. Өгінде астынан 8.000-дай кісі шығарылды. 5775 ғимарат қирады. Қазірге дейін 312 сейсмикалық толқын болды. 24 жерсілікті нысанның деңгейі 5-тен жоғары. Іздестіру құтқару жұмыстарымыз үздіксіз жалғасуда. Түр бұл күнде бір жағадан бас бір жеңнен қол шығарды Истанбулдың қос жайына жан жақтан еріктілер кезекке тұрды дәрігер спортшылар мен қоса университет студенттері де бар Истанбул губернаторы али ерликаяның сөзінше бүгін 41 ұшақпен апаттық аймаққа 6718 ерікті жеткізілген билік арандатушылармен күресті күшетті. кахраман мараштағы қос сілзаладан кейін елді дүрліктіруге бағытталған 90 әлеуметтік парақша иесі анықталып оның төртеуі қамауға алынды төтенше жағдайлар басқармасы осы текте жағдайларға қарсы ескерту жасап тек ресми мәліметтерге сенуге шақырды меруерт қанағат түркиядан